Таразда Ұлы Дала шағын ауданының тұрғындары аулада үйіліп жатқан қоқыс қалдықтарының сасық иісіне төзуге мәжбүр. Көп қабатты 5 тұрғын үйге ортақ бір ғана қоқыс төгетін орын бар екен. Оның өзі балалар ойнайтын алаңның тура жанында орналасқан. Тұрғындардың шағымы тек бұл емес. Жағымсыз иіс аңқыған қоқыс маңын торыған қаңғыбас иттерден үркейімізде жүреміз дейді. Бұқара базынасын өңірдегі тілші тыңдап қайтты. Тұрғындары тығырыққа тірелген шағын ауданның жай осы. Азаматтар бірнеше рет тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мен әкімдікке қоқыс алаңшасының орнын ауыстыру жөнінде шағым айтқан. Алайда ештеңе өзгермеген, мәселе шешілмеген. Үлкен-үлкен иттер жүреді, онан қалды мынау жер үйлердің малдары келеді. Здесь еще детский площадка бар, площадка. Ол площадкаға балдар ойнай алмайды. Жаздың күні вообще невозможно жерде ойнау балдарға. Балдарымыз үйден шықпайды. Детский площадка бәрі сасып. Дети не могут играть, все дети лазят в мусорке. У меня вот три окна выходят сюда на эту. Балалар мусордың арасында ойнап жүр. Менде бұл қоқыс орны жақ бетте 3 терезе бар. Күнде осы. Менің мүгедек балам бар. Оның күрделі бронх демікпесі бар. Міне құжат, біз бұл құжатпен де жүгіндік. Терезені аша алмаймыз. Мұнда кіру тіпті жедел жәрдем, такси шақыру қиын. Түсінесіз бе, балаға таза ауа керек. Қазір қардың астында қалған қоқысты аңғару қиын, алайда екі апта бұрын ғана көрініс мынадай болған еді. Қалалық әкімдік бұл мәселеден хабардар екен, тек оның шешілмей жатқаны тұрғындардың өзіне байланысты дейді. Жители других домов не соглашаются. Қоқыс алаңшасының орнын ауыстыру бойынша барлық тұрғындардың рұқсаты қажет. Сіздер өзара келісіп бізге хабарлассаңыздар, сонан соң ғана орнын ауыстырамыз. Әкімдік мәселені тұрғындардың келісімімен шешеміз дейді. Демек шаруа шешіле тек көпшіліктің ортақ байламға келуі қалды. Ал шағын аудан тұрғындары болса, халық өтініші әрдайым билік назарында болса деген ниет білдірді. Жомарт Есқара, Руслан Сандыбаев, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысынан.